Шаһарымыздағы нөмірі 57-ші мектеп лицейінде қазақ клуб жариялаған қазақ күнтізбесі акциясы аясында жастар арасында ұлттық құндылықтарды насихаттаудың жаңа тәсілдері тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Іс-шараға қаланың 81 мектебінің тәрбиесі жөніндегі орынбасарлары қатысты. Айта кетейік, жиын облыстық білім басқармасы және білім бөлімінің қолдауымен ұйымдастырылды. Семинар кеңес барысында жиналғандарға қазақ күнтізбесі, тәуелсіздік және жауынгерлік даңқ ленталары, сондай-ақ тәуелсіздік төсбелгісі сияқты жобалар айтылды. Сонымен қатар қаланың 81 білім беру мектебіне рухани құндылықтарды сақтауға және насихаттауға бағытталған қазақ күнтізбелері табыс етілді. Бұған дейін аталған күнтізбелер нөмірі 6-шы мектепке, нөмірі 3-ші гимназияға және Қаныш Сәтпаев атындағы мектепке тапсырылған болатын. Бұл күнтізбелер қала мектептерінің 194 қазақ тілі мен әдебиеті кабинеттерінде орналастырылып, тәрбие жұмыстарын жүргізу үшін пайдаланылатын болады. Енді біздер осы мәселені қолға алып жатырық. Бұның мақсаты өте тереңде жатыр. Себебі біздер айтамыз ғой, қазақ халқы құндылықтарға, ұлттық құндылықтарға өте бай деп, бірақ ол құндылықтарда бір жүйе, рет болмаса, оны барлығын тұтас қамту мүмкін емес қой. Сондықтан да жүйелі түрде қарастыру мақсатында осы ұлттық күнтізбесін жалпы дүниеге әкеп жатырмыз. Яғни ол ұлттық күнтізбе бойынша әрбір күнде сондай бір құндылықтарды еске алып тұру шаралары қолданылып жатады. Настало время сиять. Вдохновляйся, наслаждайся, мечтай с новой коллекцией. Сондай-ақ келесі оқу жылының басында ұйымдастырушылар қала мектептеріне Қазақстан тарихының 94 кабинетінде орналастыру үшін қосымша күнтізбелерді беруді жоспарлап отыр. Алдағы 2024 жылдан бастап аталған жобамен облыс мектептерін қамтуда назарға алынған. Оғанда осы сыныптарға да біз қазақ күнтізбелерін ұсынатын боламыз. Негізгі мақсат ол өзіміздің ұлттық құндылықтардың осы білім беру орындарында барынша насихатталуын қамтамасыз ету. Тағы бір айта кететін жайт, мамыр айының 15 күні қазақ аналары күні, ал 22 мамыр қымыз мұрындық мерекесі атап өтіледі. Бұл даталарда халқымыздың рухани құндылықтарын насихаттауға бағытталған қазақ күнтізбесі аясында жарияланып отыр. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.